Ассаламу алейкум. Менің каналыма қош келдіңіздер, құрметті оқырман. Мен бүгін сіздерге сацибили салатының жасалу жолын көрсететін боламын. Егерде бұрын соңды сацибили салатын жасап көрмесеңіз, осы менің рецептімен жасап көріңіздер. Бір жасағаннан сәтті шығады, дәмі де өте керемет. Әсіресе қыстың кезінде әртүрлі тамақтарға қосып жесеңіздер, тәбетті ашатын салаттың бірі деп айта аламын. Сол себепті міндетті түрде жасап көріңіздер. Алдымен менің каналыма тіркеліп, қасында тұрған қоңырауша батырмасын баса кетіңіздер. Бізге керек болады болгар бұрышы, қызанақ, пияз, сәбіз, сарымсақ және де қалауларыңызша ащы бұрыш. Алдымен көкөністердің барлығын жуып аламыз. Содан соң ет тартқыштан өткізу үшін барлығында ыңғайлы етіп осылайша турап алатын боламыз. Сонымен қатар осы қазақша жүргізіліп жатқан каналдың ары қарай дамуына өз үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Ол үшін маған тіркеліп, жанындағы қоңырауша батырмасын басып, және де астындағы поделиться батырмасы арқылы басқа да әлеуметтік желілермен өздеріңіздің жақындарыңызға осы видеоны бөлісе отырыңыздар. Сіздерге алдын ала алғысымды айтамын. Мінекей, мен барлығында турап дайындап қойдым. Енді ет тартқыштан өткізіп аламыз. Енді барлығында осылай ет тартқыштан өткіземіз. Бірінен соң бірін. Мен қазір қызанақты өткізіп жатырмын. Содан соң болгар бұрышы, пияз, сәбіз және де сарымсақты да осы ет тартқыштан өткізіп алатын боламыз. Достар, сонымен қатар менің каналымда басқа да қыстық салаттардың түрлері бар. Міндетті түрде қарап өтіңіздер. Барлық көкөністерді ет тартқыштан өткізіп алдым. Енді осындай үлкендеу кең ыдыстың ішіне барлығын саламыз. Үстіне 3 ас қасық тұз және де 300 мг сұйық май құямыз. Менде тұздың дәмі сәл кем болып қалды, сол себепті тағы да 1 ас қасық тұзды салдым. Міндетті түрде дәмін қарап отырыңыздар. Және де осындай азғантай ащы бұрыштан да қосып жібердім. Оны өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қосыңыздар. Қатты ащы болып кетпесін, жақсылап араластырыңыздар. Және де газдың астын қатты қойып, соның үстіне осы ыдысымызды қоямыз, жақсылап араластырамыз да, бір бұрқылдап қайнағанша күтеміз қатты отта. Мінекей, менікі жайлап осылай қайнап бастап жатыр. Жақсылап бір қайнатып алған соң, газдың астын азайтып, 2-2,5 сағаттай баяу отта қайнататын боламыз. Араластырып отыруды ұмытпаңыздар, себебі асты күйіп кетуі мүмкін. Сол себепті араластырып отырыңыздар. Оған дейін банкілерімізді стерилдеп аламыз. Мен осылай барлығын духовкаға салып алдым, шамамен 10 минутқа. Басқа да әдістерін қолдансаңыздар болады. Қақпақтарын шамамен 3-4 минут қайнатып аламыз. Мінекей, біздің салатымыз дайын.
Менде салатым шамамен 2,5 сағатта баяу отта пісіп шықты. Енді осы салатты жақсылап араластырып, ыстық күйінде дайындап қойған стерилді банкілерімізге құйып шығатын боламыз. Банкілерге салатымызды құйып болғаннан кейін қақпақтарын жақсылап жауып, жылы жерге осы банкілерді төңкеріп, қозғалмайтындай етіп, және де көрпешемен орап 2 тәулікке қалдырамыз. 2 тәуліктен соң салқын жерге қоямыз. Осымен біздің сацебели салатымыз дайын. Менде 7 литрден аса салат шықты. Дәмі өте керемет болып шығады. Сіздерге жасауға кеңесімді беремін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, және де осы видео сіздерге пайдалы болса, жақындарыңызға WhatsApp желісі арқылы бөлісіп отырыңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет.